Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, мына Қытай мемлекетінде болып жатқан қазақтардың жағдайы өте қиындау болып жатыр. Сол қазір WhatsApp-та болсын, интернетте болсын, осы тақырыпты көп әңгіме қылып жатыр. Осы туралы не айтасыз аға? Бұл тақырыптар кезінде осыдан бір жарым жыл бұрын ба жазылды, мына Қытай мен Екордада шиеленіс болады шекара дегенді. Біз енді ойладық. Қайда жазылды? Біз осы орын неге сайттар жаздық қой, Құрандан түсті, аруақтар ескертті, Қытай мен Екордада шиеленіс болады шекара туралы мәселесі деп. Біз ойладық, енді олар жерді басып алатын ба, сондай бір соғыс болатын жар деп. Жоқ, шекара мәселесі деген қазір осы мәселе ғой болып жатқан, көрдің бе? Шекарадан өткендердің бәрін қинап жатыр, өткізбей жатыр, я болмаса сол енді олар дайындық жүргізіп жатыр, қалайда мына қазақты мәңгүттендіреміз деген мақсатпенен. Бұл айтылды. Бұның алдында да мен талай қабырлатын бір қиындықтар келе жатырмын. Сосын мына Қытайдағы мәселелерін шешуге болады. Ол үшін мына біздер әулиенбилердің басынан құрбандық шалайық, Алладан тілейік, Құдайдан тілесек болады. Әулиенбилер мен Екорданы жалғау керек Қытайдан да. Енді осыны мен зерттеп көрдім. Қытайдан келген қазақ бауырларымыз жақсы былай шариғатты біледі, мына орта топтық деңгейде қалғанда қазақша сөйлейді, бірақ қазіргі таң біздің сөзімізді көбісін түсіне бермейді олар. Әр уақыттың қазір беріп жатқан сөздерін түсінбейді. Мен оны ана ең бір басшысы жоғарыда жүргендерге беріп көрдім, түсінбейді әр уақыттың сөзін. Яғни олардың ділдігі қазіргі біздегі мына жерде орыс пен арам жеген біздерден де төмен түсіп кеткен екен. Қытайменен Қытай қазақтың ділдері төмен түсіп кеткен. Тілінен түскен тек мына тазалық қалпында ғана әйелдерінде осы бір бұрынғы тектің несі белгісі сақталып тұр әйел қалыптарында. Сондықтан қазіргі Қытайдың жас балдары, мына жас жігіттер, олар білімді. Қытай деген білімді халық қой, өнерге өнерлі, олар біздерден әлдеқайда ол кейде биік тұр. Мына сонымен ол мына әлемге шығып жатыр сонымен, бірақ олар қазір мына әруақ осы бұрынғы ата дәстүр дегенді бізді оны олар масхабтық деңгейде қабылдайды да, қара нәсілдіктің мына жоғары дәрежеде араб нәсілін сыны арабтың деңгейі арабты осы мына қызылбастық деңгейде қабылдайды дінді, бірақ осы әруақ арқылы осыны өзгертуге болады. Мына жетідағы жалғану деген олар жоғалтып алған екен. Мен біразын осы қамшыдан өткізіп көрдім, жалғап көрдім, сөйлесіп те көрдім. Сонда бір әйел келді, сол әйел сол Қытайда үлкен мына әйелдер қоғамының басшысы болған екен. Сондай көрген өзі сөйтіп жүріп, сол жақта жүріп намаз оқып, ақырында арада Қытайдың басшыларымен бір не болған екен, арада бір келіспеушілік, сонымен жұмыстан шығып кеткен екен. Сөйтіп жүріп баласын жетектеп әйтеуір осы қазақтан келіп алып Құдайға шүкір деп отыр ғой, әйтпесе тіптен қазір қудалап кетті деп. Сол әйелдің айтуы бойынша айтады, бізде дейді мына бұрын дейді мына той болса болды, арақ сосын төбелесіз той тарқамайтын дейді. Біз тіптен қазір біз орыстардан да төмен болған екен олар. Сондай жағдайға жетті. Біздің Совет үкіметінің уақытында сондай болды ғой. Ол болды ғой, бірақ онан да төмен дәрежеге түсті. Сондай болғанда сол сөйтіп жүріп мына 92-ші жылдардан бастап дейді көтеріле бастады, өзінен өзі мына арақты қоя бастады, сөйтіп тазара бастады дейді. Неге? Себебі бізге мына кешегі мына ата жол көтерілді ғой, халық көтерілді, арағын қойды, осындай сондай бір неге келе бастаған кезде сол Қытай халқында әсерін берді. Біз қандаспыз ғой енді, кіндіктеспіз ғой. Сол біз осы ата жолын көтеріп, аруақтар көтерілген уақыттарда Қытай халқында қазақтарымыз да тазара бастады. Бірақ мына жерден біз енді ел билігіміз бар, дініміз бар, ата жол қудалады, әбден садақаны байытып осының бәрін төменге түсірді ғой. Мына осы нәрсе ең қиында, сенбейді ау сенбейді, сенсін сенбесін тарихта қалу керек, айтылу керек. Бұл болашақтың әңгімесі. Қазір енді біреуді сенетінде біз әңгіме айтуымыздың осы ақымақтығымызда. Сен сенбе, мен осы 8 жылдан бері, қанша 15 жылдан бері айтып келе жатырмын ғой, ешкім сенген жоқ. Жұрттың соңынан жүріп оқы деп ана Дулат Исабековтерге деп қағаз апарып жүрдім, бірақ соның қазір өнім болды ғой. Мінекей айналып келгенде енді қай жаққа барады мінекей тығылды. Енді соларға мен сол кезде неге бердің деп айтпас үшін қазір айта алмаймын. Енді Мұхтар Шаханов болсын, қайсысы болсын, неге осыны сен 5 жылдан бұрын неге осыны жазбадың, айтпадың деп айта алмайды. Міне осы егерде ертең де саған да ертең 10 жылдан кейін Айболат сен неге сол кезде осы сөздерді неге түсірмедің деп саған ешкім айтпау керек мінекей. Сондықтан қазір айтылу керек, ол сенбейді деген әңгіме болмау керек. Сондықтан осы сонымен енді кезір мына қазір енді өте ушықты қазір.
қазір осындай мына қоғам бабалық не өздері ұйым құрып жатыр, соған не қылып жатыр, жарайды, ата жол біз оған қаражат жинайық, бірақ оның ештеме түзелмейді. Америкаға шығып жатыр, онға шығып жатыр, алт айттырып жатыр, бірақ Қытай деген саясат өте қалып қой, ол бір басшылары неге олап кетті? Оны енді тұра тұр, енді оны осы сұралды мен осындай сұралды мен Құдайға қоямын да. Міне арамызда сұрадым, неге бұлай жағдай болып жатыр деп. Бұл жерде мына әбілістің шабуылы болып жатыр. Қазақ халқы егер де мынау қазір біз рухани көтерілетін болса, қазақ халқы әлемді басқарып кетеді, мынау әбіліс жеңіліп қалады. Сондықтан не істеу керек? Әбіліс енді қазір біздің барлық Түркияда болсын десін, сол қазақтарды қолға алып жатыр мінекей. Қолға алып жатыр, оған сол жердегі нені айдап салып жатыр. Түркия басқа жерлерін солан төменгі орта топқа байлап жатыр, арабтық неге салыққа. Болса да мына Моңғолияда оларда мына Малайзиямен бұны байланып қалды, оларда жоғары сұпайды, әруақ мынау жалғану жетеді деген ұмыт тұрып жатыр. Сол жерде әулен билерін бәрін ұмытты. Осының бәрі оны зираттау дегенді мысалы білмейді көп. Қытайдан келген қазақтар айтсаң, соған құлқы жоқ. Олар намаз оқуға бар, мешітке бару бар, садақа беруге бар, бірақ сені зиратқа бар дегенге оған құлқы жоқ мінекей. Құлқы жоқ. Қайта осы жерде қазақтарда құлқы бар. Айтсаң, оған бару керек деп ынта намаздайды. Оларда ынта жоқ. Осы жердегі бір көп ұзақ тұрғандар болмаса, жалпы көбінде Қытайдан осындай ажырап қалған ділдік. Өткен ата бабасы осы жақта қалды ғой, бармады ғой. Иә, бармады, ондай жоқ. Сондықтан енді мен осыны Құдайдан сұрадым, мен тағы да болсын, қалай осыны құтқарамыз ағайындарға енді мұны деп. Сөйтіп мынаны құрбандық, осы жердегі Қытайдан келген қазақ бауырларын солар жиналып, тиыннан болсын құлап бір ірқара үш қой салсын деді. Немесе егер ір қараға не қалатын болса, сол ір қараның есебінен тоғыз қойды түсіп тұр да, тоғыз қой әр жерден салынып, сонан өзінің бұл жерде қазір айтып жатыр ғой, біз нәпіл намаз оқиық, мына жастар мешіткен ол емес, ана ақсақалдар үлкендері әрбір құрбандық шалынған сайын қатым құрансын үш күн түнде нәпіл оқып тілесін деді. Сосын енді біздің өзіміз топ бар. Осы уақытқа дейін мен өзім тобымды құра алмай келдім. Яғни айтқанда осы менің жасап жатқан Құдайдың үйреткен амалдарын соны жасайтын, осылы амалдарын менің өткен ізіммен жүретін топым енді қазір енді Құдайға шүкір бір жүз шақты адам жиналып қалды. Иә, жүз шақты, міне өзің де соның ішіне кіресің. Сөйтіп соларға тапсырма беріп біз де тілейміз, біз де сұраймыз. Сонда 20 күннің ішінде Алла тағалаға мінекей ол жеткізіледі. Сонан кейін мына Арыстан бабаның басына барсын деді міндетті түрде. Ақсақалдары Қытайдан қазақтардың ақсақалдары үлкендері барсын деді. Жастарын емес, үлкендерін айтып отыр. Үлкені кәдімгі мынау неге жасқа жеткендері, сол ақсақалдар барсын, тілесін, құрбандық шалсын. Сонан кейін біз де бірге тілейік, біз тілектерімізге қосайық. 20 күннен кейін оңдылық хабар келе бастады. Яғни Алла тағала басшыларына иман береді, сөйтіп мынау заң шығып мына босата бастайды ана түрмелерін. Бірақ онымен аяқталмайды енді. Бұнымен аяқталмайды. Соны ақсақалдарың бізге енді кеше біз хабар айтып едік, ертең келеміз дегендей болып отыр. Келе ме, келмей ме, оны көрерміз енді уақыт қарай. Сол кезде ақсақалдарына бізде оңаша беретін тапсырмаларымыз бар. Бұл жерде осыны енді қазір бұны барды біз оннан қорқытып едік, Америка қорқытып еді деген осындай әңгімелер шығады. Сонан олар қорыққаннан жіберді. Жоқ, бұдан бұл жерде мына Құдайдың осындай шамал ғана ақсақалдардың тілеуіменен осындай ата жолындағы біздің мына Құранына жалғанғандардың әрекетімен Алла тағала қабыл етті дегенді біз халыққа күні бұрын айтуымыз керек. Енді осы арқылы жалғастыруымыз керек. Сол кезде ол Қытайда үлкен жеркініс, сілкініс бастарады. Оларда үлкен азаптар басталады. Сонымен ол тіптен мына саясатты тіптен олар ұмытып қалады. Сол уақыттарда енді бір енді біз қазақ халқының рухани тұрғыда абыройын беделін көтеріп біздің ел билігімізге байланысты болып отыр. Дереу шешім қабылдап біз ата жолымыз, ата дәстүрімізді меңгеріп осындай біз мына ошақтарды ашып біз әлемге өзімізді танытуымыз керек. Сондай жағдайда Қытай мына сол өзінің қазақтардың алдында тағзым жасайтын болады. Сендер ұлы халық екенсіңдер деп. Біз оны бірақ оны дәлелдеуге жібейді Қытайдың саясаты. Жібеген сол Қытайлар осы исламға кіре бастайды өздері. Олар құран намаз оқуға кіре бастайды. Мешіттері ашылып осындай барлық жерде мешіт салатын болады. Міне осындай дәрежеге келеді да. Бірақ ол мешіт тұрмаса ол ақпарат сізге. Иә, осындай енді мен бір өтірік айтып отырмын. Біз енді біз әрбір тіптен Мұхаммед пайғамбарымыз айтқанда сендер бәтеңке бауында Алла тағаладан сұраңдар деген. Енді бұл бәтеңке бау емес қой, Алла тағаладан сұрап отырмыз ғой. Бұл деген халықтың тағдыры ғой. Оған енді олай болып тұрма деген сұрақты ол
қиын дейміз да, біз қазір бәтеңке бау сұрамаймыз, бірақ әрбір ісіміз осы дұрыс па деп біз ақылдасып отырамыз міндетті түрде. Сол үшін ақылдасу үшін біз осындай орданы, осы Құранның жалған осындайдан қиындықтан қамшылаудан өткізіп көбісі соны меңгере алмай жатыр. Оны санаулы ғана енді меңгереді. Бұрынғыдай жаппай алаң бәрі шетін аққу, олардың бәрі осы қарақпен тілдесіп тұр деген осының бәрі өтірікке енді осыны біз дәлелдейміз. Бірақ осыған жәрдем беретінде қазір біздің мына имамдарымыз, біздің дін басшыларымыз, біздің ел билеушіміз, біздің отырған жазушы мына қоғамдар осы бетбұрыстық бұру керек мінекей. Осын біз дәлелдейік, Құдай қаласа, Құдай біздің тілегімізді қабыл етеміз деп белгі келді ме, біз соған лайық болайық, біз дәлелдейік, Қытайда бауырларымызды мына азабынан құтқарайық, бірақ соныменен енді онымен тоқтатып қоймай, мына жалғастыруға бізге мүмкіндік керек мінекей. Сол Қытайдағы сол бауырларымыз бізге қайта осы ата жолын көтеруге солар көмектесе екен деймін да, өтініш мінекей. Біз мінекей қазір аз ғана топпенен сіздердің тілектеріңізді Құдайға жеткізуге біз көмектесейік. Біз соған жәрдемге тұрайық бәріміз шын ниетпен. Онда да біз шамалы ғана адамбыз. Өзіміздің нәпіліміз қабылданған, ол бәріміз бірдей, бүкіл қазақтар нәпілге тұрғанмен ол қабылданбайды. Санаулы ғана осындай тазалықты, тақуалықты сынақтан өткендер ғана осындай жағдай мінекей. Соныменен мына ата жолының қазіргі енді қазақ халқының өзі Қытайдан өткен қиямет болып жатыр болды. Қытайда қазір мына тәнді Иса пайғамбарымыз айтқан ғой, сендер тәнді өлтіретінінен қорықпаңдар, сендер жанды өлтіретінінен қорқыңдар деген. Бұның ең зоры жанды өлтіріп жатыр мына. Ең ата тектегі мына өзіміз бір біріміздің жанымызды өлтіріп жатырмыз. Бұл онан да үлкен азап. Қазақстан миллион, 2 миллиондай жан өмірге келмей жатыр мінекей. Анау етексіз әйелдерден бала көтере алмай, солардың бәрі киім жансыз өмірге келіп жатыр мінекей. Жаны тағдырларының бәрі көбісі ажырап жатыр. Халық осындай аз, соның сол халықтың жан өсірмегеннен кейін осы сасық ес мінекей біздің балығымызға дейін қырылып жатқаны, біз қанша дүние тапсақ та оның берекеті болмайды. Мына Қытай қазақтарына оралсақ, яғни олар деген бұл деңгейге жаңа қасірет шегіп жатқан себебі ол тағдырдағы осы кезең келді. Кезінде Алла Тағаланың бұйырған кезіндегі Алла Тағаланың бұйырған бір қиындықтардан біз қашамыз мысалы. Бұрында ғой, қазір қазақ халқында осындай жағдай болып жатыр. Көп қиындықтар Алладан түсіп жатыр, өліктер сөйлеп жатыр, аян түспен көрсетіп жатыр, бірақ біз соны орындамаймыз. Орындамаймыз, өзімізбен кетеміз де, енді біз кейін бір 50 жылдан кейін ба, біз 50 жылда ел жаңа дейді, 50 жылдан кейін біз өмірге қайттан келеміз. Сол қайттан келгенде сол азап берілетін тағдырға жазылып келеміз. Мына қазір Қытайда сол жастар осы кезіндегі өмірінен өткен берілген уақи, берілген аяндармен жүрмеген сол жандар қайттан өмірге қайттан келді, енді соны азап шегіп жатыр мынекі. Бұл жерде үлкендер емес азап шегіп, бұл жерде үлкендердің де бар ғой, бар ғой, бірақ жаппай үлкендер емес қой, көбінесе мына жастар азап шегіп жатыр. Жоқ, себеп ол жаңа ата бабан аруақтан ажырап, жеті атадан ажыраған. Әрине, тек жаңа қара нәсілге байланған, намаз оқиды, бірақ араб көшірмесі. Иә, көшірмесі. Ол бұны енді қазір енді Солай ойлаймыз. Бұл қазір мен ойлаймын, маған осы қазір та 5-10 жылға дейін алдағы жазылатын деректер тұр қазір жан туралы. Бірақ мен қазір бұны айтқанмен қарапайымдап біз мына нәсілді түсіндіре алмай жатқан кезде, қарапайымдап мына жан мен рухтың айырмашылығын түсіну, иман менен сенімнің бөлек екенін түсіндіре алмай жатқан кезде, осыны бір орысша аударып, біз неге орысша аударуымыз керек? Духовность, душевность, нравственность деп бір орысша аударып түсініп жатқан кезде, біз сонда Абайдың, Шәкәрімнің терең айтып кеткен нәрселерін, ал Шәкәрім атамыздың 280 хикмет әлі ашылмай тұр толық, осылардың бәрін біз түсіндіре алмай жатқан кезде, мен қазір енді тағы берілген құпияны оны мен айтқанымыз ақымақтық болады да, оның бәрі енді түсінбейді. Ол әуелі жазылады бұл, қазір біздің айтып жатқан осыны қорытып алайық, осының өзінде қазір санаулы ғана адам түсініп жатыр да. Бұл нәсіл дегеннің қалай пайда болады, біз жан қалай айналмасамыз, өмірге қалай келеміз, ана Будада тұрған, бүкіл мына әлемде тұрғанның барлықтың соның өзекті нәрі қазақ халқында тұр мінекей. Бірақ оны меңгеру үшін біз әуелі мына масхабқа, мешітке дінді байлағанды жіберу керек, болмайды. Дін масхаппен немен, ол қазығы біз мешітіміз. Мешітті сақтауымыз керек, мешітті дәріптеуіміз керек. Бірақ біз бірінші анау тал бесіктенен
мына жер бектің арасында қамтитын дін керек бізге мінекей. Біздің барлық өмірімізді қамтитын дін керек. Біздің мінекей ар білімі керек. Біздің дініміз ар білімі. Соның ішінен бәрін тауып алуға болады. Жақсы аға, енді Қытайдағы бауырларға құлағына алтын сырға, астымызға осы телефондарды жазып қояйық. Егер де бір сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыз. Аман сау болайық.